Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жыл сайынғы жолдауында атом энергетикасын дамыту мәселесіне де тоқталды. Ол атом электр станциясының құрылысы ерекше маңызды экономикалық және саяси мәселе екенін атап өтті. Сондай-ақ станцияны салу немесе салмау туралы шешімді жалпы ұлттық референдумға шығаруды ұсынды. Мемлекет басшысы сонау 2019 жылы өзінің сайлауалды тұғырнамасында ең маңызды стратегиялық мәселелер бойынша шешімдер референдумда қабылданады деп уәде берген болатын. Атом электр станциясын салу немесе салмау мәселесі еліміздің болашағына қатысты аса маңызды мәселе. Жолдауда қоғамда қызу талқыланып жатқан мәселелер де айтылды. Ел болашағы үшін стратегиялық маңызы зор мәселелерге келгенде, халықтың пікірін ескере отырып, шешім қабылданатын ерекше атап өткен жөн. Мәселен, атом станциясының құрылысы бойынша референдум өткізу жауапты әрі маңызды қадам болмақ.